Сәлем құрметті оқырман. Мен сіздерге бүгін Айдар Тойкеновтың Арқардың киесі атты шығармасын жалғасын ұсынатын боламын. Енді бала қазған ошаққа жақындап барып, әлі де отты жаға түс деп тапсырды. Ошақтың ыстық болғаны жақсы. Сәлден соң жалыны басылған ошақтан бықсыған шалаларын теріп алып тастады. Қып-қызыл болып жайнап жатқан сексеуілдің шоғының бетін құрғақ топырақпен жұқалап жапты. Бұл шоқтың қарынға тікелей тимеуі үшін қажет. Енді аузы бүріліп бекітілген қарынды тік ошаққа түсіріп жайғастырды. Нар қамыстан қиып әкелініп, қарынға түтікше жасады. Оны ошақтан 2 адымдай қашықтықта басын шығарып, от тиер тұстарын көміп қойды. Түтіктен еттің буы шығып тұрады. Қарын салынған ошақтың бетін де топырақпен жапты. Содан бала жинаған отынды үстіне мол етіп үйіп, алау жақты. Бұл от кемінде 4-5 сағат жануы керек. Ал біз асықпай қас қарая келеміз. Оған дейін ет те піседі, деді аңшы. Көке, бұрын соңды мен көрмеген бұл тағамды қалай атайды? Көмбе қарын. Бүгінгі дайындаған кешкі асымыз солай аталады. Бұл бір еліміз көшпенді замандардан келе жатқан етті көміп пісіру әдісі. Ел көшкенде бір күншілік артта қалған көштің соңғы легіне етті осылай дайындап қалдыратын болған. Артта қалған көш дайын етпен әлденіп аялдамай жүре береді. Мен қақпан құруды үйрендім. Енді қақпанның шынжыр тоқпағынан бөлек негізгі құрылым бөліктері қалай аталады? Қақпанның астыңғы дөңгелек темірін төсегі деп атайды. Оған бекітілген 2 жарты шеңберді қандауыз дейміз. Ал жанындағы иілгіш темір серпер. Негізгі күш осы серперде болады. Тиек ағытылғанда жылдам серпіліп, әрі қандауызды аштырмай ұстап тұратын да осы. Қақпанның тиегі ағаштан, түңлік жаппасы құрым киізден жасалады. Аю, бұғы секілді ірі аңдарға құрылатын қақпанның қандауызы ара тісті әрі қос серіппелі болады. Қақпанның арқар қақпан, киік қақпан, қасқыр қақпан, түлкі қақпан деген түрлері де бар. Бүгінде қақпаншыларда азайып кетті ғой. Баяғыда небір қандауыз қара қақпандарды көруші едік. Серпінің қаттылығы сондай, 2 кісі әзер деп басатын қақпандар болатын. Ондай қақпандар шапқанда жерден 1 метрге дейін көтеріліп қабады. Қандай жылдамаң болсын, құтқармайды. Нағыз қандауыз қара қақпандар ғой. Қақпанды қазақ қадірлеп, 7 қазынаның біріне жатқызған. Өмір сүру үшін таптырмас аңшылық құрал ретінде пайдаланған. Сол қақпандар бүгінде тіпті ұмытылуға айналды. Осы бір көнеден келе жатқан ұлттық өнер, киелі кәсіп қақпаншылықты жадыңнан өшірмеуге тырыс, балам. Ұзақ ғасырлар бойы жалғасын тауып ата-бабамыздан бізге жеткен асыл мұра енді саған аманат. Аңшылар айналып келгенде ымырт үйіріліп қалған еді. Екеуі шоғы басылып, ыстық күлі ғана қалған тік ошақты ашуға кірісті. Аңшылық өмірдің бәрі қызық көрінетін балаң жігіттің
көмбе қарынды көргенше тағаты таусылып барады. Қарт аңшы асықпай ошақтың бетін кең етіп ашты. Қарынның бетін былғамай мұқият тазалап, кішкене бәкісімен тіліп жібергенде өз буына піскен аңының жас етінің иісі бұрқ ете қалды. Балбыраған жас еттің иісіне еріксіз жұтынған қос аңшы біріне бірі риза кейіппен қарасып қойды. Бүгінгі көрген қызықтарына көңілі толып, дәмі тіл үйірген еттен тамсана жеп отырған балаң жігіт: «Әлі де үйренерім көп екен-ау», деді таңданысын жасырмай. «Аман болсаң дала кезген аңшылық өнердің талай құпиясын ашармын саған. Тек аңшылықтың айла тәсілдерін меңгердім екен деп аңдарды орынсыз қырғынға салуға болмайды балам. Аңшылықта адалдықты, тазалықты нәсіп талап ететін киелі кәсіп. Астамшылық жасауға болмайды. Оларда Құдай тағаланың жаратқан аңы, олардың да жер басып, еспелерін теріп жеуге қақылары бар. Аң атқанда қашырып барып атқан дұрыс, кемінде бір мүмкіндік беру керек. Оны аң да сезеді. Ысқырып атқан киіктің обалы жоқ деген бар. Яғни қашып құтылуына бір мүмкіндік беру арқылы обалынан да құтыласың, және де аңдардың төлдейтін уақытында тиісуге болмайды. Бұл жөнінде Қозы Көрпеш Баян сұлу дастанында буаз маралдатқан Сарыбайдың тағдыры жақсы мысал келтірілген. Аң аулау қызық қуып қырып салу емес, оның да өз жөн-жобасы, аулайтын және ауламайтын кездері де болады. Қасқыр екеш қасқырда киіктер төлдегенде тиіспейді. Дәл киіктер төлдейтін уақытындарында мойыл деп аталатын шөп өседі. Қасқырлар соны жейді. Қасқыр мойын жейін бе, мойыл жейін бе депті деген сөз осыдан қалған. Мойылды қасқыр жидек деп атайды. Ол мойыл жайлы мынандай бір аңыз бар. Жаратқан иеміз қасқырды жаратқанда, қасқыр: «Мен енді қандай тамақ жеймін?» деп сұрапты дейді. Алла тағала: «Мойыл же» депті. Сонда қасқыр: «Мойыл деген мойын ба?» деп түсінбеген сыңай танытады. Сонда жаратқан ие: «Мойын жесең тоймайтын боласың» деген екен. Содан бері қасқыр қойға шапқанда тек тамақтап кете беретін тойымсыз аш көзге айналған деседі. Бұл қасқырдың ақыл айласы кейде адамнан артық болады. Ертеректе басымнан мынандай қызық жағдай өткені бар, деп аңшы Малдасқұра ыңғайланып отырды. Мен қақпанды үнемі осы аймаққа құратынмын. Қақпанымда құр жатпай олжалы қайтып жүрдім. Бірақ кейінгі кездері осы төңіректе екі қасқыр пайда болып, қақпанға түскен олжамды қоймайтын болды. Әбден дәнігіп алған немелер мен құрған қақпандарды айнала торып жүретін әдет шығарды. «Қап бәлем, тұра тұр, осыдан қолыма түсерсің» деп мен де тістеніп жүрдім. Содан бір күні осы жуан жалға құрылған қақпандарымды шетінен бастап бақылап келе жатқанмын. Кенет алдымнан бір қасқыр шыға келді де жалт беріп биік жалға өрлей салды. Ара қашықтық жақын болған соң әлгі қасқырдың артқы аяғын сүйрете басып бара жатқанын анық байқадым. Мен де атқа қамшы басып қуып кеп бердім. Қолымдағы алты таспа бұзау түс қамшымды ыңғайлап ұстап, «Енді құтылмассың» деп қоямын тістене. Әбден ызасы өткен бұл қасқырды қалайда
соғып алмаққа бекіндім. Бірақ алдымда шойнаңдай қашқан қасқыр жеткізер емес. Әне-міне қамшы сіздер тұсқа жеткенде жалт беріп жанамалай қашады. Өзі де жарақатын ауырсынғандай арасында омақаса құлап, бір аунап тұрады. Астымдағы тобылғы меңді торыда осал жылқы емес, талай қасқыр қуғанда құтқармай, алдыңғы аяғымен тарпып, теуіп белін үзіп жіберген кездерде болған мінезді жылқы. Содан ақсақ қасқырды қуа-қуа ит тұмсығы батпайтын қалың сексеуіл біткен ит қиынның қалыңына келіп жеткенімді байқамай да қалыппын. Осы қалыңға кіргенде асқақ қасқырдан көз жазып қалдым. Бірден атып алмағаныма енді өкіне бастадым. Ары-бері қарап түк шықпаған соң кері қайтып, осы маңайға құрған қақпандарымды көре кетуді ұйғардым. Қалыңнан шығып, әудем жерден көзге ерекше көрінетін өзі бір шоғыр бойлы өскен сары шырпылы сексеуілдерге беттедім. Қақпанымды сонда құрғанмын. Көк жүгерлі жуан томарға борсықтың майын жағып, арнайы қасқырға құрған қақпаным еді. Бір шоғыр болып биік өскен сексеуілге жақындай бергенде астымдағы торы құлағын тіктей қадап тұра қалды. Торы аттың аң көргендегі үйреншікті әдеті бұл. Мен қамданып қалыңға тікелей кірмей, сыртынан орақта айналып, шолақ мылтығымның шөппесін қайырдым. Айнала бере алдымнан жаңа ғана өзім қуып келген ақсақ қасқыр шыға келді. Бірақ бұл жолы қашпады. Бірдемеге мазасызданғандай күйгелектене айналшақтап, қалың сары шырпы балақтаған сексеуілге бірнеше барып қайтты. Аяғының ақсақ дымы да жоқ, айнала жортып жүр. Ақыр әудем жерге жылыстап барды да шоқиып отыра қалды. Енді сәлдесін қасқыр айналшақтаған сексеуілдің түбінен кішкене бөлтіріктің басы көрінді. Аяғында қақпан. Ауыр тоқпақ байланған шынжырлы қақпанды тырмыса тартып, ызалана ырылдап қояды. Енді қасқырға қарасам, басын аяғының үстіне қойып, көсіле жатыр екен. Бөлтірігіне бөлие қараған екі көзі мұңлы көрінді. Қос құлағын қайшылай қозғап, қыңсылаған аянышты дыбыс шығарды. Қасқырдың мұндай шарасыз күйін бірінші мәрте көру. Өз терісін тірідей сыпырғанда қыңқ демейтін қасқыр бөлтірігі үшін басын ажалға тігіп, аңшының алдында жатыр. Сонша жерден мені ертіп әкелу үшін ақсаңдай басқан айласының өзі неге тұрады? Бойымда аяныш сезімі билей бастады. Асықпай аттан түсіп, бөлтірікке жақындадым да, қайтер екен дегендей қасқырға қарадым. Ол неге болса да көндім дегендей орнынан тапжылмай жатыр. Әншейінде қасқыр көрсе осқырана қалатын торы атым да алыңыз жайылып жүр. Тіпті таяқ тастам жерде жатқан қасқырды ит құрлы елейтін емес. Бұл бір аң мен аңшының ортасында орнаған керемет бейбітшілік белгісіндей әсер етті маған. Бөлтірікті босатып қоя бердім. Сонда ғана орнынан жеңіл көтерілген қасқыр ақсаңдай басқан бөлтірігін ертіп жорта жөнелді. Бұлар енді менің олжыма тиіспейді деген ой келді маған. Бұл ойдың басыма қайдан келгенін білмеймін. Әйтеуір бойымда сондай бір сенім пайда болды. Сол күні тек қасқырға арнап құрған қақпандарымды түгелдей жинап алдым. Аңшылық түйсігім алдамапты.
Сол күннен бастап қақпаныма не түссе де өзіме бұйыратын болды. Арада жылдар өтті. Ақсақ өлтіріктің де көкжал арланға айналған сырттай көріп жүрдім. Бір күні әлде бір шаруаларға айналып, қақпандарға бірнеше күн кешігіп келдім. Астымда осы ақжал күрең. Ол уақытта ақжалдың енді үйретіліп жүрген дөнен шыққан кезі. Жаз күнінде тым секемшіл үркек еді жануар. Жаяумен келе жатып, бұта түбінен ытқып шыққан қоянынан үркіп жалт берді. Ат үстінде алаңсыз отырған мен қалай ауып түскенімді байқамай қалдым. Жазым деген аяқ астынан ғой, аунап түскенде сексеуілдің көк жігері оң жамбасыма қадалды да қалды. Алғашқында ет қызумен білінбеп еді, білектей томарды жамбастан суырып алдым. Жарақаттың беті ашылып, қызыл қаным атқылай жөнелді. Дереу белбеуімді шешіп, жуан саннан қысып байлап қойдым. Қан тоқтағандай болғанымен жанымды көзіме көрсете бебеулеп әкетіп барады. Әлі де толық бастығып үйренбеген ақжал ат кетті жайына. Жаратқанға жалбарынып, жарақат аяғымды құшақтап, құм арасында мен қалдым жалғыз. Қозғалуға шама жоқ. Тап осылай 2 күн 2 түн өткенде әбден қансырап, есім кіресілі шығасылы болуға айналды. Бір есімді жинағанда айналамды қасқырлар төңіректеп жүргенін байқадым. Ит құсқа жем болып айдалада өлген деген осы екен ғой деп жатып талқысып кетіппін. Бұдан әрі қанша жатқанымды да білмеймін. Есімді жинағанда құлағыма сөйлескен адамдардың даусы жетіп, өзімнің қауіпсіз жерде жатқанымды сездім. Кейін мені тауып алған жылқышылардан сұрасам, мені қасқыр қуып келе жатып көрген екен. Олардың айтуынша бір ақсақ қасқыр тапа-тал түсте жылқыға шабуыл жасайды. Ажалына асыққан қасқыр шығарсын деп ашуланған жылқышылар жарамды қос атпен қуып кеп береді. Әлгі ақсақ қасқыр не жеткізбейді, не алыстап кетпейді. Бұларды бір түстік жерге дейін әурелейді. Сөйтіп мен жатқан белге келгенде бұларға қарасын көрсетпей жоқ болады. Тіпті аяғы сау қасқырда олай жүгіре алмас деп таңдана айтысты жылқышылар. Мен сонда барып жағдайды түсінгендей болдым. Мен жараланып жатқанда келген қасқырлар баяғы ақсақ қасқырмен қақпанға түскен бөлтірік болар деп ойладым ішімнен. Ескі әдеттеріммен ақсаңдай қашып жылқышыларды маған көмекке ертіп әкелген болып отыр. Не ғажап, қасқыр екес. Қасқыр да менің жасаған жақсылығымды ұмытпаған екен. Айдалада қансырап өлгелі жатқанымда өзім құтқарған бөлтірік келіп жақсылықтың қарымтасын қайтарғандай көрінді маған. Я, тап солай болғаны анық. Тіпті бүгінге дейін мені ажалдан құтқарған сол ақсақ бөлтірік екеніне күмәнім болған емес, деп қарт аңшы сөзінің соңын нық сеніммен аяқтады. Түн ортасы таянғанша әңгіме айтқан аңшы бүгінге осы да жетер дегендей аттардың тоқымын төсеп жатудың қамына кірісті. Бұл уақытта таңғажайып қиял әлеміне берілген балаң жігіт те тәтті ұйқының құшағына кетіп бара жатты. Құрметті оқырман, менің әңгімем ұнаса, маған үпіл басып, пікір жазып, қолдап кетулеріңізді, менің арнама тіркеліп кетулеріңізді сұранамын. Тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет.